ассалаумағалейкум ағайын армысыздар жалпы визаға ақшаны қалай төлейміз әңгіме сол туралы болмақ бұл төлеу тәсілі иммиграциялық емес я, яғни нон иммигрант визаларға арналады ол деген студент визасы турист визасы және басқа визаларға дәл осылай төлей аласыздар егер сізде грин картаға төлейтін болсаңыздар ол басқа ол иммиграциялық виза оның төлеу тәсілі де бәрі де басқа болады сондықтан бұл жерде иммиграциялық пен иммиграциялық еместі шатыстырмаймыз біздікі қазір иммиграциялық емес яғни турист визасы енді э, э, студент визасын осылай тапсыра аласыздар мынандай э, бір сайт бар сtate dtcov деген бұл сайтты неге аштым бұл жерден төлей алмайсыздар бірақ мен бұл жерде көрсетіп болғаным ыыы бұны мен осы ыыы астында мынау каналдың дескрипшнына яғни мазмұндамасына салып кетемін сілтемесін осыдан ашып көрсеңіздер болады яғни ә, визаның түрі қандай визаға тапсыра аласыздар ағылшын тілінде бірақ енді гуглмен аударсаңыздар болады тапсыру үшін не істейді дс жүз алпысты толтыру керексің дейді міндетті түрде ақша төлеместен бұрын егер мына ds жүз алпыс толтырмасаңыздар сіздер ақша төлей алмайсыздар ақшаны қабылдамайды ақша ә, сіздің атыңыздан төленбей қалады сондықтан міндетті түрде бірінші дс жүз алпыс төлену керек егер ә, көрмеген болсаңыздар дс жүз алпысты қалай толтыру керектігі қазақ тілінде менің каналымда бар астын қарасаңыздар каналымды басып осы видео бар осыны міндетті түрде көріңіздер себебі бұл ds жүз толмай, тағы да айтамын ақша төлей алмайсыздар және интервьюге жазыла алмайсыздар бұл міне екінші бұны бірінші бетін шығарып ал дейді ол енді өзі де оны істейтін нәрсе және мынау сурет туралы айтып жатыр бұның барлығы тағы да менде ең бірінші видео бар ds жүз алпыстың алдында жазылған ол визаны жаңағы туристік визаны ешкімнің көмегісіз ала аламыз ба деген яғни yani, соның жеті қадамы бар сол қадаммен шетінен егер ол видеоны көрмеген болсаңыздар міндетті түрде барып көріңіздер себебі сол видеода барлығы анықтап жазылған яғни әр қадамы жеті қадам неден тұрады неден басталады сол видеоны көргеннен кейін барлығы анық түсінікті болады содан кейін сіздер соны қадам қадаммен жасап шықсаңыздар ешқандай қателеспейсіздер жүз сексен бес доллар деген қайтпайды естеріңізде болсын төлесеңіздер визаға бармасаңыздар алмасаңыздар көріңіздер, міне non дейді виза application fee дейді яғни ә, қайтарылмайтын визаға төленетін ақа. енді өм, паспорт керек дейді ә, ds жүз керек дейді Ә, содан кейін ә, осы төлегенді осыны төлесеңіздер ақша жүз алпыс бес доллар сурет болса сіздер ә, интервьюға жазыла аласыздар дейді төлеу үшін визаға ақы us docs деген мынандай датка бұны да мен астында ә, каналда мазмұндамаға қалдырып кетемін текст мазмұнында тақырыптың астын қарасаңыздар сон басып көрсеңіздер көрінеді сол жерде осы арқылы біз ә, төлей ә, ақша төлей аламыз ә, бұл да ә, осындай сайт apply for US visa дейді яғни ә, ақш визасына us деген united states қой америка ә, тапсыр дейді енді біз мына жерден өзіміздің мемлекетті табамыз ол үшін не істейміз басамыз яғни қазақстан Кейдің ішінде кения бар екен енді бізге керегі қазақстан қазір қазақстанды басып міне us havl Қазақстан дейді яғни қазақстанға арналған бетін тауып алдық мына жерде орысша бар екен орысшасын таңдасақ болады екен мен бұны білмедім орысша бар екен. ох бәрі орысша болады екен ғой міне тамаша қалай ағайын мен мынаны білмедім орысша бар екен бірақ орысша бар екен өкінішке орай бірақ ана тіліміз жоқ енді бұл өзімізден кінә енді Ө, өзіміз ана тілімізі сөйлемегеннен кейін американдықтар не енді оны жақсы енді енді ага, міне визаның категориясын таңдаймыз бізге керегі көрдіңіз ба иммиграционный не бізге неиммиграционный керек себебі біз біз неміз туристік визаға тапсырып жатырмыз неиммиграционные визы в сша дейді де, официальный веб ресурс дейді жарайды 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 міне тіпті порядок подачи заявления деп барлығын көрсетіп қойыпты определить тип визы біз білеміз жаңаы б бі, турист виза Ә, заполнить заявление бұл жүз алпыс біз оны толтырып қойдық енді барып консульский сбор төлейміз содан кейін барып ы ә, собеседованиеға жазыламыз егер біз мынаны төлемей собеседованиеға жазыла алмаймыз сол үшін мен собеседованиеға қалай жазылу керек екен видео түсіре алмайтын сияқтымын себебі ақша төлемей олар мені жібермейді екен кеше мен істеп көрдім бірақ сіздермен бірге тағы да істеп көруге тырысамын себебі бұл менің күнде істеп жүрмеген жұмысым болғаннан кейін мен собеседованиеға жаза аламын деп ойладым интервьюға яғни бірақ мен жаза алмайтын сияқтымын қазір бірге тағы да көрейік одан кейін собеседованиеға келесіз одан кейін болды Алсаң, алған болсаңыздар паспортыңызды алып кетесіз өте оңай көрдіңіз ба бі, міне бүткіл стептері бар оплатитьті басайық қазір біз ақша төлейміз енді ақша төлеу үшін курс жүз бес дейді бүгінгі күні б ға деловые туристические деп басамыз иә бізге осы керек қазір бұл үшін не керек ең, жазылып тұр міне ә, сурет 51 мм, 51 мм бір миллиметр дейді ә, DS-160 керек дейді бұл жаңа айтылған ақпараттар барлығы біз қазір ә, ақша төлеу үшін өзімізге ә, осындай ә, аккаунт ашуымыз керек егер жоқ болса ә, сіздерде енді жоқ шығар деп ойлаймын ешқайсысымызда жоқ иә жоқ болғандықтан біз битеміз новый пользовательді басамыз өйткені бізде ешқандай аккаунт жоқ иә өз атымыздан жеке ашқымыз келіп тұр новый пользователь новый пользователь дегеннен кейін енді міне мынандай бет шықты ә, біз қазақстаннан ашамыз адрес электронной почты ә, адрес электронной почты ә, мен мен бұл аш, аккаунтты ашып қойғаннан кейін мен қазір ә, қайтадан ашпай ақ қояйын себебі менде емейлдар мен ә, көп сайттарын ә, ластап ә, аша бергім келіп тұрған жоқ бірақ сіздерге көрсетейін мынау менің почтам болса ә, мысалы gmail.com, иә мынау менің почтам осы жерге өздеріңіздің почтасыңызды жазасыздар ыыы ә, мына жерге екінші имя енді бәрі түсінікті ғой аттарыңыз мен өз атымды айбек пароль мына жаққа бір әдемі пароль қоясыздар должен быть не короче восьми символов содержит все себе буквы и цифры дит қысқасы бір пароль қоясыздар со міндетті түрде басасыздар да отправить тестер осыны отправить жасағаннан кейін сіздерге жеке бет ашылады яғни сіздер осы осы порталдан өздеріңізге жеке аккаунт яғни есепшот ашасыздар бұл есепшот неге керек осы ашылғаннан кейін соның ішінде сіздерде әм, жаңа коммуникация болады яғни сол, соның ішінен сіз ақша төлейсіздер енді мен былай істеймін мен бұны ашпаймын отправитьті мен баспаймын мен кодты басам. себебі менде бұл бар мен мынандай мынау менің негізі өзімнің почтам емес бірақ өтірік осындай почта аштым осыған арнап енді мен осыған паролімді енгіземін сіздер жаңағы отправить деп басқаннан кейін осындай қайта ашылады өйткені сіздер Ә, аккаунт аштыңыздар мынау мен жаңа отправитьті бастым деп есептейін енді міне мен, мен ә, паролімді ұмытып қалмасам егер нақты білмеймін енді ә, с ә, паролім дұрыс емес дейді Үм... о ашылды бәрі келді міне сіздерде ә, бұның бәрі бос болып тұрады новое обращение запись сіз қайда не иммиграционная виза не иммиграционная виза қай қалаға кіргіңіз келеді астана алматы алматы виза бір бір б екі медицинское лечение ә, виза для деловых поездок туристических ә, көбінесе осы б бір б екі екеуін бірге ала салған дұрыс деп ойлаймын Ә, мұнда міне ә, паспорт данныйларыңызды жазасыздар қай жерде қалай міне басында айттым ғой номер паспорта дата выдачи мына күнін шатыстырмаңыздар бірінші айы күні жылы мұның барлығы орысша енді толтыра аласыздар деп ойлаймын ә, тек жаңағы дспен сәйкес болу керек бұл жерде өте маңызды нәрсе ә, атыңызды фамилияңызды туған жеріңізді жынысыңызды жазғаннан кейін номер ә, дс жүз алпыс дегенді ә, міндетті түрде ә, мына дстен жазасыздар міне ds, бұда conformation number деген бар естеріңізде болса бұны толтырып қойдық мына номер міне y 1 r деген көрдіңіздер ма y 1 r деген осы номер жазасыздар номер телефона мобильный жазасыздар электронный почта жазасыздар қысқасы мында адрестеріңіз жазасыздар ары кеттік а, егер міне егер сіз тағы біреу сізбен бірге баратын болса добавить по имени деп мына адамды қосып шығасыздар ол мысалы сіздің әйеліңіз болса спа міне мынаны таңдайсыздар егер сіз өзіңізбен бірге визаға балам кіреді десеңіздер мынаны таңдайсыздар cчайлд егер сіздер әке мынау шешеңіз мынау қызыңыз мынау ұлыңыз немесе басқа досыңыз болса адрес деп таңдай саласыз досым деп мен қазір біреуге өтірік толтыра алмаймын себебі тағы бір маған дстің номері керек мына жаққа DS, мысалы әйеліңіз баратын болса әйеліңізге DS-160 алпыс толтырасыз иә соны толтырғаннан кейін соның номерін DS-160 алпыстың номері деген тағы да айтамын мына номер confirmation number осы номерді әйеліңізден аласыз да мына жаққа жазасыз сөйтіп мына данныйлардың барлығы міне аты фамилиясы туған жылы мына барлығын толтырып шығасыздар Осын толтырып болғаннан кейін сохранить деп бассаңыздар бұл мына базадан мына жүз алпыстың номерін іздейді сөйтеді да дұрыс номер терген болсаңыз бұл соны алып сіздің анкетаңызға қосады сөйтіп сіздің бірге баратын адам ыы ә, осы жақтан көрінетін болады енді мен оны істегім келіп тұрған жоқ сондықтан мен бойдағы адам жалғызбын деймін қазір мен мының бәрін толтыра алатын едім бірақ менде дс болмағаннан кейін бұл қазір істемейді бәрібір мен жалғыз адам деп тапсырып жатырмын продолжить дейміз ә, сіз дейді ә, 80 жастан жасыңыз жоғары ма дейді ә, мен жоқ дедім Он тут-то и к сызводит. Жог. Мне, Питет, вы обращаетесь для возобновления выданных прежде американской визы, который еще действительные или срок действия, который с ⁇ не более. Скаса, Сыде Хазар Хлонсда, американский виза СВОСА, он у Ахта Бетписи. Немиссия Ахта Крксейк за Ахта Босса, он да Ян Вассан за. Пизди, он дожил, по сбережет обсуждаемый, он-то нет полном. бұл жаңағы визасы бар адамдарға ә, жаңарту оңай деген сөз ғой енді міне указить информацию о курьерской доставке да дейді қысқасы міне мында платная доставка да деген егер адресіңіз жазсаңыз мына жерге онда сізге ақшасын төлейсіз үйге келіп береді ә, бірақ мен олай істемейтін едім үйге келмей жоғалып кете ма мен ә, ә, получение былай деп басатын едім отделение курьерской компании яғни Ә, американың посольствосы курьердің компаниясына жібереді сіз барып компаниядан алып кетесіз енді компаниядан алып кету үшін қазақстан қазақстанда қалалардың тізімі мен жаңағ бұрын ашқаннан кейін солай болып тұр сіздерде былай тұрады міне қазақстанды таңдайсыздар қазақстанның қай қала ақсай ақтау атырау қай қалаға курьер службаға жіберсін сіздер сол офистан аласыздар енді менің жағдайымда мен мысалы бийтейін атырауды ашсам атырауда міне ә, платный услуга сіз атырауда ақша төлейді екенсіз алматыда болса мысалы алматы алматыда екі вариант бар екен платный услуга деген бар екен а, dhl платная услуга премиум сервис дейді бұған ақша төлейсіз немесе global деген тегін екен мен мынаны таңдайтын едім yani, vfs global деген осы офистан барып алып кетемін адресі тимирязов жиырма сегіз ақша төлегім келіп тұрған жоқ сол үшін мен мынаны таңдаймын қазір егер ақша төлесек онда мына жақ барып алуға да болады мынау тегін қарасаңыздар ары қарай является не возвращаемым міне қайтарылмайды дейді қысқасы енді міне ең ен бізге керек бетке келдік ол қандай бет сіз дейді ақшаны наличныймен төлейсіз ба дейді яғни қолма қол жоқ әлде кредитныймен төлейсіз ба картамен дейді Ға, егер сіз наличныймен төлеймін десеңіз міне мынандай қағаз береді сіз осы қағазды міндетті түрде шығарып алуыңыз керек для оплаты консульского сбора қысқасы fee payment instruction sleep дейді міне ә, сіз қазір осы қағазды қағазға шығарып аласыз ә, мына бетті сөйтіп алып келесіз виза үшін 89.725 тоғыз мың жеті за визу в сша дейді ә, reference number деген міне мына номер бізге ең керегі сіз қазір төлеген кезде осы номер арқылы посольство біліп отырады ақша төленді төленбеді дегенді сіз барып просто визаға төлесеңіз ол сіздің атыңыздан төленбеуі мүмкін сондықтан мына жерде мына номермен төлеу керек бұл тағы да айтамын мына бетті қағазға шығарып аласыз болмаса осы бетті телефонға мына жерді түсіріп алыңыз барып айтыңыз рefеренce номер мынандай болу керек және мынандай ақша төлеймін дейсіз болды олар қайда төлейтінін біледі міне бин мынандай аккаунт номер деген жа, счет счет номер мынандай бұл жа, посольствоның счеты осыған осындай теңге төле дейсіз болды бұны төлеп шығады екінші жол енді екінші жол екіншісі кредитный картамен дейді яғни сізде екінші егер сіздің қолыңызда каспи ма басқа ма немесе кредит карта қолыңызда бар болса халық банк болсын онда мынаны шығарудың мына жаққа барудың керегі жоқ сіз екінші жолы карточкамен таңдай аласыз міне мұнда не жазасыз карточканың номері мысалы картаның номері осындай картаның номері болады ә, мынау expires деген қашан бітеді картаның сыртында айы бар мынандай айда бітеді деген карта ә, оны мысалы мен сіздерге көрсетейінші қазір иә мен не туралы айтып, айтып жатқанымды кредит карт дейін да міне қараңыз мысалы мынау кез келген кредит картты алып қарасаңыздар мынау номері деген міне мынау осы номері ол номерді ұм, қайда жаңағы мына жерге жазамыз міне номер осы картаның номері деген осы ұзын номерді жазамыз енді expires ә, дейді мынау бітетін айы жылы біздің о, ә, жағдайда біздің картаның бітетін айы он жылы жиырма төрт яғни декабрь жиырма төртте бітеді мен мынаны жазған болсаңыз, тоғыз он ең соңғы тоғыз он екен қысқасы барлығын теріп шықтым деп есептейік сіздерге ноль тоғыз он қысқасы мынаны теріп жатырмын а тоқсан он екен ғой жарайды сіздер шатыстырмайын тоқсан он дейін тоқсан он ар жағы номердің бәрі бірдей деп есептейік иә он 24 жиырма төрт былай енді мынау номер деген бұл кредит картаның арт болады көбінесе артында болады кейде алдында болады бұл міне cvc деген номер қазір мен мына жерден cvc номер бар кредит карта бар екен мен табайын сізге бұл негізі көп картада арт жағында картаны кері аударсаңыз арт жағында болады ол өм, үш номерден тұрады көбінесе Құм, ә, американ экспресстерде алдында болады ал мынандай мастер карттарда көбінесе артында болады мынада да жоқ екен а міне американ экспресс болса алдында болады оның қазір қазір мен былай істейін онда американ экспрессті ашайын сіздерге міне мынау жобамен міне картаның бұл енді қазақстанда жоқ қой американ экспресс мынау номері мынау ә, жарамды уақыты мынау міне төрт жүз деген номер сан осы сан Жа, сіздің жағдайыңызда ол арт жағында болуы мүмкін оны міндетті түрде төрт жүз жетпіс екі содан сіздің өзіңіздің электронный почтаңыз номеріңіз pay деп басасыз болды осы карточкадан сексен тоғыз мың алынады мынау енді қазір өтпейді себебі почта дұрыс емес және номер дұрыс емес бұл қазір өтпейді өткені картаның несі дұрыс емес картаның форматы дұрыс емес қой енді сол үшін өтпейді бұл енді Ө, өтпесе жарайды бұл енді қазір төленеді деп ойламаймын қысқасы пейді басасыздар дұрыс картаның аты жөнін тергеннен кейін мынау өтеді бұл төленеді төленгеннен кейін төленді деп есептейік иә төленгеннен кейін не істейсіздер регистрационный номер платежа дейді енді ақшаны төлеп болғаннан кейін мысалы біздің жағдайымызда біз қолмен барып төледік дейікші өйткені мында электронный мен төлей алмаймын өйткені мен кімге төлейтінімд білмеймін ғой мына номерді міне мына номерді мен, мен копировать етіп алайын мына номерді сіздер кассаға бардыңыздар халық банкке төледіңіздер олар айтты мына номерға, мына референс номерге ақша өтті деді содан келгеннен кейін осы номерді мына жерге жазасыздар себебі сіздер ақша төлеп қойдыңыздар а егер а, онлайн төлесеңіздер де осындай жаңағы регистрационный номер болады сол жақта береді соны мына жаққа жазасыздар міне а, не найдены данные об оплаченном коском сборе по введенному регистрационному номеру дейді платежа пожалуйста проверьте правильность взвода номера платежа дейді а также соответствие суммай платежа қысқасы базадан іздеп іздеп біз берген номерді таппай қойды айтады мына номерларың өткен жоқ дейді ақша төленген жоқ дейді енді не істейміз біз барамызды да қайтадан төлейміз түлі төлегеннен кейін мынау өтеді енді ә, келесі менің айтпақшы болып тұрғаным ә, мынау өткеннен кейін дәл қазір ә, мне. дата ближайшего собеседования дейді фрайдей дейді ең жақын ғым, қазір собеседование ә, мынау желтоқсанның жиырма тоғызы дейді яғни дәл қазір алматы қаласында желтоқсанның жиырма тоғызына дейін ә, не жоқ дейді ешқандай интервьюге орын жоқ дейді бірақ былай істеуге болады күнде интервьюді қарап жүруге болады бос окошко пайда болып кезде соған егер асықсаңыз кіріп кетуге болады бірақ бүгінгі күнге қазір ең жақыны осы дейді бірақ мен одан арғыны осыған қоя алмаймын себебі мен алдымен ақша төлеуім керек егер мен мына ақшаны төлеген болсам продолжитьты бассам маған мынандай календар ашылады сол календарда бос уақыттар тұрады қай уақытта қай сағатта кіресіз деп мен соның үстінен бүйтіп басамын да соны таңдап уақытын конформ жасаймын маған имейл келеді енді бірақ қадам қалды өте оңай оны өздеріңіз де істей аласыздар деп ойлаймын мен енді өкінішке орай істей алмаймын себебі мен сексен тоғыз мың теңге бостан босқа төлегім келіп тұрған жоқ өйткені бұл қайтпайды оны көрсету үшін және дәл қазір мен турист визаға алғысы келіп жатқан адам ешкім жоқ сондықтан мен босқа ақша төлемей ақ қояйын мына егер қазір қаланы өзгертсеңіздер мынау астанаға өзгеру астанаға өзгерсе бұл жақындау болуы мүмкін Мүм, мүмкін осы қараша ашылуы мүмкін бірақ желтоқсан бүгін қараша айының бесі м яғни бір жарым екі айдай уақыттан кейін ғана орын бар екен алматыда мен алдында бірінші видео жаздым ғой тур, тур визаға өзің тапсыру сол кезде айтып едім ғой естеріңізде ма жетпіс күн деп жобамен деп сол рас болды міне жетпіс күндей бар екен жетпіс бес күн деген енді ұм, астанада өзгеріс болуы мүмкін сәл аздау ұ, ұ, алматыға мына уақыт тағы да қайталап айтамын егер сіз желтоқсанның басында немесе осы айдың бүгін бесі ғой енді он жиырмасында кіріп кеткіңіз келсе онда ақшаны төлеп қойыңыз да ақшаны төлегеннен кейін мына бет ашылады ә, календар соны күнде қарап жүріңіз қай жерде бос орын болып қалады соған басып документтеріңізді дайындап қойсаңыздар кіріп кетесіздер сөйтіп алуға болады ондай да мүмкіндік бар егер ә, сіздер жиырма тоғыздан бұрын кіргілеріңіз келсе яғни асығыс болсаңыздар интервьюге жазылуды өкінішке орай көрсете алмаймын бірақ а, негізі 95 пайызын бітірдік деп ойлаймын ақша төлегеннен кейін ол қалғаны оңай нәрсе егер осы контенттің сіздерге көмегі тиген болса міндетті түрде каналға жазылып басбармақты былай басып жіберіңіздер себебі бұл каналдың дамуына каналдың үлкеюіне өте үлкен септігін тигізеді себебі ютубтың алгоритмінде көп адам мынандай лайк басса көп адам комментарий жазса немесе көріп ә, жазылса каналға біздің видео ютубтың алгоритмінде жоғары қарай көтеріле бастайды егер осындай ә, визаға тапсырғысы келіп жүрген немесе өзі виза алғысы келіп жүрген ә, яғни мынандай делдал компанияларға ақша төлемей ә, ақ деген ә, достарыңыз туыстарыңыз болса осы видеоны міндетті түрде бөлісіңіздер таратыңыздар қай жерде жүрсек те қазақша сөйлеп қазақ екенімізді мақтан тұтайық ағайын аман есен болыңыздар